Сізге бір немесе бірнеше қызметкер керек пе? Қызметкерлерді іздеуге уақыт пен мүмкіндік жоқ па? Шешім бар. Таңда.еңбек порталында өтетін онлайн бос орындар жәрмеңкелеріне шақырамыз. Жәрмеңкелерге қатысуға өтінімдерді электрондық форматта жіберіңіз. Қызметкер тапқыңыз келетін аймақты таңдаңыз. Жәрмеңкеде сіз виртуалды стендте өз брендіңізді ұсына аласыз. Көп адамға өз кәсіпорныңыз бен мансаптық мүмкіндіктері туралы айта аласыз. Сұхбаттың бейне кестесін жасаңыз және оларға үміткерлерді шақырыңыз. Кеңсеңізден шықпай-ақ бос орындар жәрмеңкелеріне қатысыңыз және Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған үміткерлердің арасынан жұмысшыларды таңдаңыз. Таңда.еңбекпен кадрларды іріктеу стратегиясын жетілдіріңіз және кадрлық резервті кеңейтіңіз. Жұмыс іздеушілер мен жұмыс берушілер үшін Таңда.еңбекте онлайн бос орындар жәрмеңкелеріне қатысу тегін. Онлайн жәрмеңкеге қатысу өте оңай. Сізге тек компьютер немесе ұялы телефон қажет. Егер сіз бейне сұхбатқа қатысуды жоспарласаңыз, интернет және веб камера керек.